Тәртіп сақшылар ең қиында қауіпті жұмыста атқарады. Соған қарамастан бастарын қатерге тігіп, ел тыныштығын сақтауда. Белсенділік танытады деген Кентау қаласының әкімі Әбдібақыт Мақұлбаев жарысқа қатысушыларға сәттілік тіледі. Сондықтан мен мынау қалалық ішкі істер бөлімінің басшылығына, оның басшысына өзімнің алғысымды білдіргім келіп отыр. Себебі біз дене шынықтыруды, спортты әр уақытта да насихаттауымыз керек. Көбірек осы іс-шара өткізуіміз керек. Сонда біздің жастарымыздың да уақыты бос кетпейді, өздерінің де айналысатын жаңағы спортпен жақсы, өзі жақсы көретін спорттың түрімен шұғылданатын болады. Сондықтан мен біріншіден құттықтаймын, екіншіден барлықтарыңызға жақсы өнер көрсетуге, осыдан жеңіске жетуге тілек қосамын. Жарысқа 10 команда қатысып, бақтарын сынамақ. Оған қаладағы мекеме, кәсіпорын, мешіт имамдары, ішкі істер бөлімі, спортшы ардагерлер, жастар, қала қарасты ауылдың командалары қатысуда. Құқық сақшы тәртібінің кубогы деп біз атаумен атап жатырық. Себебі бізде биыл Қазақстан полициясына 23 жыл той болады. Сол тойды бір ай бұрын осы турнирді бастадық. Себебі бұл турнир Кентау қаласынан құралған 10 команда осы бір ай көлемінде ойнап, соңғы бірінші 4 команда алғашқы таблицада орын алған. Солар бір-бірімен ойнап, ширек финал, финалға шығып, осы қаланың Кентау қаласының жүздігі анықталады осы турнир аясында. Барлық ішкі істер органының қызметкерлерін осы келеатқан мерейлі тоймен құттықтаймыз. Жұмыстарына табыс тілейміз, отбасыларына амандық, дендеріне саулық тілейміз. Футбол жарысы бір айға созылмақ. 23 маусым күні ең мықты командалар анықталып, сый құрметке бөленбек. Ал бірінші орынды жеңген топ тәртіп сақшысы кубогын иеленеді. Ендеше сол күнге дейін біраз қызуда тартыста ойын болатыны анық. Жанна Әлімбаева, Ержан Бейбіт, Түркістан.